Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар адызгінде Алмас Байдрахманна. Қазақ журналистикасының атасы Мұхамеджан Сиралин және белгілі жазушы Бейімбет Майлинмен іргесі қаланған Науыл газетінен бастау алған Қостанай таңы газетінің кеше ғасырлық мерейтойы атап өтілді. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Қазақтың талай марқасқа қаламгерлері мен қайраткерлерін біріктіріп, соларды қолтаңбасы қалған қара шаңырақтың мерейтойына облыс басшысы Архимед Мұхамбетов 1 миллион теңгелік сертификатты табыс етіп, жылы лебізін білдірді. Тәуелсіздігімізді бекемдеуге, бірлік пен ынтымақты нығайтуға қызмет еткен басылым өз парақтарында тарих тағылымын дәуірімен, уақыт сынымен бейнелеп, кешегі мен бүгіннің арасын жалғап келеді. Қостанай таңы газеті бүгінде өңір айнасына айналған. Оның тілшілері қарымды қала мен оқырман жүрегінен орын тауып келеді. Журналистердің жаңа буыны газеттің негізін қалаған Мұхамеджан Сиралин мен Бейімбет Майлиннің ісіне адал болып газеттің жоғары деңгейін сенім ұстап отыр. Газетке тек жаңағындай қызмет деп қарамай, үлкен жанашырлықпен қарап жұмыс істеуге бар күшімізді салып жатырмыз. Не жағынан, журналистика жағынан болсын, өлең жағынан, өнер жағынан болсын, бар күшімізді осы газетке жұмылдырып жатырмыз. Қазір газеттің ұжымының өзі жыл өткен сайын ұрпақтар алмасып, жастардың күші қазір өздерінің қабілеттерін, дарындарын осы газетті көрсетіп жатыр. Ұлт мүддесін бәріне биік санайтын газет редакциясы ел қамы үшін қалам тартып отыр. Мемлекетшілдік құндылықты дәріптеп, жасампаздық пен жақсылықтың жаршысы іспеттес, тіптен болашақ журналистердің шеберханасы деуге келеді. Теорияны тәжірибемен ұштастыру мақсатында осы редакция алғашқылардың бірі болып, біздің студенттеріміз үшін, жалпы кафедра үшін мамандар дайындайтын бір шеберханасына айналғандай. Неге? Өйткені бізден теориялық алған шыққан балалар осы редакцияға келіп, өздерінің алғашқы мақалаларын жариялау арқылы олардың жаңағы редакциядағы журналист тәжірибелі мамандардың берген ақыл кеңесінің арқасында көптеген жетістікке жетіп отыр. Шынайы ақпарат пен ақиқат, дерек-дәйекті ұстанып еткен абыз басылымның мерейтойы, оның негізін қалаған нөмір бірінші журналист Мұхамеджан Сиралиннің 150 жылдығымен тұспа-тұс келіп, жыл басынан аталып өтіп келеді. Осы жылдың басынан бері бізде Қостанай таңының 100 жылдығын және де Мұхамеджан Сиралиннің 150 жылдығын тойлау мақсатында түрлі жобалар қолға алынды. Ол газеттегі материалдарды жариялаумен шектеліп жатқан жоқ. Оның сыртында біз жырмыш шариясын өткізіп жатырмыз. Оның сыртында журналистердің арасында байқау ұйымдастырылды. Және де мынау осы өңіріміздегі мәдени ошақтармен бірлесе отырып, кітапханаларда және де музейлерде осы Қостанай таңының көрмелерін ұйымдастырдық. Ұлт баспасөздің атасына айналған басылымның мерейтойына жиналған жұртшылық көп болды. Олар ұлттың руханиятын оятқан басылымның тарихын танып, айтарым ол ел ағалары оларға ақ тілектерін білдіріп жатты. Қазақстанда мүмкіндігі шектеулі жандардың өмір сүру сапасы жақсаруы керек. Мемлекет басшысы тиісті заңға қол қойды. Сондай-ақ ел парламентінің сенаты қабылдаған заң мемлекет басшысының қол қоюына жіберілді. Жаңашылдықтардың бірі электронды құжаттарды қағаз түріндегі құжаттарға балама деп тануы. Сондай-ақ некеге құру туралы өтініш беру мерзімі 15 күнтізбелік күнге дейін қысқарады. Бұл туралы сондай-ақ Қостанай әуежайына Ахмет Байтұрсыновтың есімін беру туралы толығырақ алдағы бейнематериалда. Қостанай қаласының әуежайы енді Ахмет Байтұрсыновтың есімімен аталады. Тиісті қаулыға Қазақстан Республикасының премьер-министрі Әлихан Смайылов қол қойды. Бұған дейін әуежай қызметкерлері Қостанайда халықаралық әуежайға қазақ ағартушысы, ақын және аудармашы Ахмет Байтұрсыновтың есімін беру туралы бастама көтерген болатын. Депутаттар бұл ұсынысты қолдады. Елдің премьер-министрі қолған қаулы нормативті құқықтық акт ақпараттық құқықтық жүйесінде жарияланды. Естеріңізге сала кетейік, биыл Қазақстанда Ахмет Байтұрсыновтың туғанына 150 жыл болғандығын атап өтуде. Қоғам қайраткері біздің жерлесіміз қазір Қостанай облысының аумағына жататын бұрынғы Торғай облысының тумасы. Мүгедек адамдардың өмір сүру сапасын жақсартатын заңға ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев қол қойды. 10 кодексін 65 заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Жаңалықтардың бірі бірқатар терминдердің өзгеруі. Осылайша мүгедек сөзінің мүгедек адамға соқыр, саңырау, мылқау терминдері, көру қабілетінен толық айырылған адамдарға, есту қабілетінен толық айырылған адамдарға, сөйлеу қабілетінен толық айырылған адамдарға ауыстырылды. Мүгедек бала ұғымы мүгедектігі бар балаға деген ұғымға өзгереді. Заңға түзетулер бірқатар басқа да өзгерістерді көздейді. Мысалы, денсаулық сақтау ұйымдарына мүгедек адамдарға бірінші кезекте қызмет көрсету құқығын айқындау, сондай-ақ мүгедек баланы алып жүретін заңды өкілдердің біріне санаторий-курорттық емделуде бұл құнның 70% өтеу. Сонымен қатар үшінші топтағы мүгедектігі бар адамдар жекеше нотариустың қызметіне ақы төлеуден босатылады. Ал бірінші топтағы мүгедекке күтім жасайтын адамдарға енді жәрдемақы төленеді. Төлемдердің мөлшері 7 жастан 16 жасқа дейінгі балаларды мүгедектік топтар бойынша бөле отырып, олардың жалақысын ұлғайту жағына қарай қайта қаралады. Сенат кеше мемлекет басшысына қол қоюға жіберілген заң жобасын қабылдады. Оның
жаңалықтарының бірі электрондық құжаттарды олардың қағаз аналықтарынан тең деп тану. Яғни құжаттардың түп нұсқаларын үнемі өзіңізбен бірге алып жүрудің қажеті жоқ. Сонымен қатар құжатқа сәйкес некеге қию туралы өтініш беру мерзімі күнтізбелік 15 күнге дейін қысқартылды. Және қазақстандықтарға өз қатынастарын заңдастыру үшін бірай күтуге тура келмейді. Сондай-ақ неке және отбасы туралы кодекске азаматтық хал актілерін мемлекеттік тіркеу функцияларын жергілікті атқарушы органдардан азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына беруді көздейтін өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Үйсіз жануарларды уақытша ұстауға арналған баспаналар мен пункттер салу қалалар мен облыстардың әкімдіктеріне жүктеледі. Бірақ ветеринария бөлімі техникалық қызмет көрсету, чиптеу және залалсыздандыруға жауапты болады. Жобалар мен ережелер жасалып қойған, бірақ бюджет әлі бекітілген жоқ. Сондықтан Қостанай облысында панасы жануарларға арналған баспаналар мен уақытша ұстау изоляторлары қашан, қайда және қанша көлемде пайда болады деген сұрақтарға құзырлы ведомстволар әзірге жауап бере алмай отырам. Енді Қазақстанда қаңғыбас жануарларды чипте вакцинациялайды, зарарсыздандырады және табиғи мекенде ортасына жібереді. Ату немесе өлтірудің басқа түрі адамгершілікке жатпайды. Жануарға жауапкершілікпен қарау туралы заң наурыз айында күшіне енді. Бірақ экология министрлігі мысықтар мен иттерді аулаудың, ұстаудың және өлтірудің типтік ережелерін тек мамыр айында бекітті. Оларды жергілікті жерлердегі ветеринарлық қызметтер басшылық қылады. Баспаналарды салу мен қалалар мен аудандардың әкімдіктері, ал жануарларды уақытша ұстау, яғни қарау, күту және тағы басқалары ветеринария басқармасына айналысатыны белгілі болды. Сондай Қаржы министрлігі Қазақстан Республикасының жаңа бірыңғай бюджеттік сыныптаушын бекітті. Оған сәйкес ауданның облыстың маңызы бір қаланың тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімдерінде баспаналарды жануарларды уақытша ұстау пункттерін салу және күтіп ұстау жөніндегі бюджеттік бағдарламалар толықтырылды. Ветеринария басқармасымен уақытша ұстау, сәйкестендіру, қараусыз қаңғыбас жануарларды вакцинациялау және зарарсыздандыру бойынша бюджеттік бағдарламалар қосымша ретінде енгізілді. Жобалар мен қағидалар әзірленіп мәслихаттың облыстық сессиясында бекітілуін күтуде. Депутаттар қалалар мен аудандар әкімдіктерінің баспана салуға және күтіп ұстауға қаражат бөлу мәселесін қарастыруы тиіс. Баспаналар әр аудан орталығында кем дегенде әр қалада болу керек, ал болашақта жағдай бойынша қарайтын боламыз. Әр елді мекенде немесе ауылда әрине баспана немесе бетон мен салық қымбатқа түседі. Бірақ егер әр ауданда ветеринарлық қызметтер болса немесе аула қызметтері ұсталып, уақытша пункттерге баспаналарға немесе бетон мектерге жеткізілсе жағдай жақсарар еді. Толығымен жаңа санмен жануарларды өлтіруді жоққа шығармайды. Мамандар жануардың көзін жойылатын нақты ережелер де бар. Заңға адамға шабуыл жасаған немесе адамның өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін, оның ішінде отардан адасқан жануарды тіршілік ету ортасына алу кезінде қысқартылған кем дегенде үш басқа пайдалануға болатын қимылсыз қалдыруға арналған препараттарды қолдануға рұқсат етіледі. Содан кейін бұл жануарлар өлтіріледі. Баспаналар мен жануарларды уақытша ұстау пункттері қашан, қайда және қанша санда салынатыны әлі белгісіз. Сонымен қатар экология министрлігінің бұйрығымен бекітілген жануарларды аулау, уақытша ұстау және өлтірудің типтік ережелері енгізілген кейін 20 күннен сәл уақыт көп қалды. Әрі-қарай жалғастырамыз. Қостанай қалалық сотында қаңтардағы митингіге қатысты істі қарау жалғасуда. Еске салайық, сот отырысында 4 жас жігіт болды. Олар зорлық-зомбылық, мүлікті жою және жаппай тәртіпсіздіктерге қатысты, сондай-ақ билік өкілдеріне топтық күш қолдану әрекетін жасады деп айыпталуда. Сотта куәгерлердің айғақтары оқылды. Олардың кейбірі жастардың болған оқиғаға қалай араласқанын, неліктен митингке шыққанын суреттейді. Еске сала кетейік, Қостанайдың жас тұрғындары Әмірбек Ануханов, Ерназар Рамазан, Дамир Әбілев және Андрей Бүрдік айыптауға сәйкес 5 қаңтар күні кешке қаланың орталық бөлігінде болған онда сан саналған митингке қатысып, кейін жаппай тәртіпсіздікке ұласқан. Прокурордың мәліметінше Ануханов және басқа адамдар полицейлерге төселген тастар мен Қазпочта акционерлік ғимаратынан алынған керамикалық тақтайшалар қалдықтарын лақтырған. Осы заттардың күйінен полиция қызметкері зардап шегіп, КамАЗ арнайы автокөлігінің бөлшектері мен автобус қираған. Ануханов сонымен бірге полицейлерге дайындалған отты қоспасы бар бөтелкені лақтырды. Бірақ оның білеу ұшып кетіп, молотов коктейлі полицияға жетпеген және жаралмаған. Кезекті отырыста қорғау хабар бірнеше куәгердің айғақтары жария етілді. Яғни бұл адамдар да 5 қаңтарда наразылық білдірушілер арасынан байқалды. Тергеу барысында олар қала орталығына келуге не себеп болған және көпшіліктің арасынан қалай табылғанын айтты. Мен жұмыс жөніндегі әріптестеріммен Қостанайда қаланда облыстық әкімдік ғимаратының жанында митинг жиналатынын білдім. Қанша халық жиналатынын көруге баруды шештім. Қызығушылық үшін келдім. Өзіммен бірге жол бойында жатақхана дәлізінде кездестірген Кәметов Тайжанға да бару досындым. Мен оған менімен бірге жүр дедім. Жоғарыда айтылған Андрей Сапонов шақырған Тайжан Кәметовтың ісі бойынша 2 рет жауап алынды. 1 рет куәгер ретінде болса, 2 рет тәртіпсіздіктерге қатысушы қорғау құқығы бар куәгер ретінде. Көрсеткіштер деректе әр уақытта әртүрлі болған. 2 жағдайда тергеушіге хаттамаға сәйкес көбірек хабар түскен. Сағат 20:00 шамасында болды. Қазпошта ғимаратының жанында адамдар полицейлерге тас лақтырды. Мен де тас лақтыра бастадым. Барлығы лақтыр деп айқайлап жатты. Мен жерден тастарды алдым. Біреу құрылыс плиткаларын сындырды. Мен тастарды лақтырдым. Ковалев пен
күрдікте тастарды лақтады. Мен ол жерде шамамен 2 сағат болдым. Осы уақытында мен полиция қызметкерлерін басқа адамдар мөрге тастылықтырдым. Сондай адамдар қала орталығындағы орындықтарды сындырып лақтырды. Мен полиция қызметкерлерін тастылықтырдым, мекен маған пәтер берілмеген үшін мемлекетке ренжіндім. Айғақтар оқылған Кәметов, Куагер, Сапонов сияқты бұлардың үйінің бұрынғы тәрбиеленушісі. Олар сотталушылардың бірі Бурдюк сияқты Баймағанбетов көшесіндегі жатақханада тұрады. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейін барлық айыптаушылар кінәсін толық немесе ішінара мойындаған болатын. Процесс жақын күндері жалғасатын болады. Қостанай облысының тұрғындарынан бақытты отбасы бағдарламасына қатысуға 8 күн ішінде 500-ден астам өтініш келіп түскені. Табысы төмен отбасылар жеңілдетілген шарттармен тұрғын үй алуға несие ала алады. Ал санаттарға жататындар көп балалы немесе толық емес отбасы. Сондай-ақ мүгедек бала тәрбиелеп отырған отбасы. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Бақытты отбасы тұрғын үйге жеңілдікпен кредит беру бағдарламасы жаңа емес. Қазақстандықтарға танымал банктік өнім. Ол үшін санаттың кез келгеніне сәйкес келетін табысы аз отбасылар баспана сатып алу үшін жасалған. Әңгіме көп балалы және толық емес отбасылар, сондай-ақ мүгедек балалы бар отбасылар туралы болып отыр. Биыл 23 маусымда бастадық, 19 шілдеге дейін жалғасады. Осы санаттарға сәйкес келетін барлық клиенттер біздің веб-сайттағы банк бағдарламалары бөлімінде осы бағдарламаға қатысуға өтініш бере алады. Болашақта біз кірістерді растау үшін банкке шақыратын тізімін резервті тұсымды жасайтын боламыз. Өткен жылы облысымыздың 100-ден астам тұрғына жеңілдетілген несие беру арқылы тұрғын үй жағдайларын жақсартылды. Биылғы жылы өтінімдерді қабылда басылған күннен бастап 8 күн ішінде 500-ден астам өтінім берілді. Бақытты отбасы бағдарламасы қатысушылардың өтінімдерін қарау кезінде азаматтардың табыстары ескерілетін болады. Отбасының әрбір мүшесіне соңғы 6 айда олар 115 905 теңгеден аспауы керек. Бұл бағдарлама бойынша клиенттер үшін несие қарастырылған. Бұл облыс орталықтарында 10 миллион, ал Астана, Алматы, Ақтау және Шымкент қалаларында 15 миллион. Бұл сомаға клиенттер қолданыстағы үйде жаңа салынғанында сатып алады. Бастапқы жарна 10% құрайды. Осы бағдарлама бойынша кредит беру мөлшерлемесі жылына 2%. Биыл бақытты отбасы бағдарламасын жүзеге асыруға 51 миллиард теңге бөлінді. 5000 астам отбасын несие беру жоспарланды. Өткен жылдағыдай биыл да бұл ретте бағдарламаға қатысушылар арасында лимиттерді бөлу кезінде мүмкіндігі шектеулі балалар тәрбиелеп отырған отбасыларға басымдық берілетін болады. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздар.